Америкалық азамат сауда жасаймын деп, сау басына сақина тілеп алды. Майами қаласының тұрғыны супермаркеттен қолтырауын беріп, бір жәшік сыра алмақ болған. Кассада мұндай төлем түрін қабылдамаған соң, жігіт қолындағы жыртқыштың мақтауын асырып, дүкенге келген басқа адамдарға өткізуге әрекет жасады. Қолтырауын бір өмірді тістеп алама деп, қауіптенген дүкен қожайыны ер адамның кетуін талап етті. Ақыры айтқанға көнбеген жігітті полицейлер қамауға алып, жыртқышты саябақтардың бірінен ұрлады деген айып тақты. Ол енді 6 айға дейін түрмеде отырады, немесе $500 айыппұл төлеуі мүмкін.